Өртеніп барам, өзгермес бірақ өткенім, түнекте жүріп, күлместей болып көктегін, озам деп жүріп, озбырлық болды өзімде, адамдық деген шектеуден шығып кеткенім, шегіп те жүрдім, шегіне жеттім харамның, харам иістер болмады бірақ маған мұң, өксіген анам, өкпелеп маған қалса да, өкінбей жүрген, не деген малғын адаммын. Қызығын көрдім, ішкілік алып қос қолым, кезіп те жүргем, көшенің түрлі бос жолын, шайырмен емес, қайырсыз жанмен жолдаспын, шайтанмен ғана айырылмайтындай дос болдым. Құмарды ойнап, малымды тіктім басымды, жан жарым үшін дәрежем талай басылды, сандалып жүріп, сауапты бір іс қылмаппын, мен үшін талай күнәнің кілті ашылды. Құдайдың бірақ жазасын барын білдім бе, қолыммен бір сәт Құранды ашып көрдім бе, жазасы келді, күтпеген кезде жазым боп, ораза күні апатқа түстім бір күнде. Кешірші Алла, кешерсің сен де құлыңды, түсінбеген екем пайғамбар салған жолымды, мейірге толтыр, иманға толтыр Тәңірім, кеудемнен мынау тәкаппар жүрек жұлынды. Алматы облысында шаңтүршігерлік жол апаты болды. Кеген Нарынқол тас жолында Радионы ауыстырасың ба? Ойланғын бауыр, пейіліңмен сәл кеңес, намазың болмай, жәннаттың саған жарты елес, есіңді жинап, тануың үшін Құдайды, мүгедек болып, апатқа түсу шарт емес.